Мадинаның көңіл күйі қалай екен? Жақсы, шүкір. Мадина, сіздің сырға салуыңыз қашан болады? А? Бір бұйырған пятница. Жұма күні болған қалайсыз? Иә, жұма күні болса екен. Неге? Қасиетті күн ғой. Аха. Екеуіңіз екі әлем болып. Мына жақ неге? Сырғаны сіздер әкеліп салу керексіздер ғой. Неге мен Мадинаға қою керек? Сырға салған. Салмайсыз ба? Салған негізі. Кеше бұл кісі айтты, кстати. Бірге той ештеңе жасамай, шетелге, Балиге барамыз деді ма? Жасаймыз қысыр. Иә, не? Біз той жасамаймыз. Сіз сөйтіп айтыпсыз, иә? Құдалар жасаймыз. Аха. Сырға салу да болмайды, иә? Демек. Сырға салу болады ғой. Бола ма негізі сырға салу? Болады. Ағайын, ассалаумағалейкум, қалайсыздар, не істеп жатсыздар? Короче, бүгін бізде күшті эфир болайын деп тұр, өйткені бүгін Аягөздің сырға салу тойы болады. Арнайы Анталиядан сырға салу рәсіміне Айгүл келді. Айгүл екеуміз бүгін парный болып тұрмыз. Қалай пар? Қай жер парный болып? Ей, көкімек отыр ғой. Көгілдір болып тұр ғой екеуміз. Парный болғым келіп тұр ма сонда? Болды. Сол бүгін жақсы эфир Көршім болайын ғой деп мен, тұр. Бұйырса көршім. көріңіздер. Көршім сағынып қалды. Жоқ, бұл жазды өзі маған. Сағындың ба мені дейді. Көршім сағынып. Бұны сағынып не? До того адам қалмасын сағынады. Не дейді? Амансыздар ма, жақсыздар ма өздеріңіз? Не істеп жатсыздар? Болды, бүгін 14.30-да эфирде болыңыздар. Сол өстіп ерігіп түсіріп қоятын бар, арасында салып қоятын бар. Лайк басып кетіңіздер. Бәрін сағынып кеттім ғой мен. Ужас. Ужас, әруақ болып жүрмін араларында қазір. Мысалы, қазір мысалға мені көріп тұрсың ба мен, Бека? Ешкім елемейді сені да. Көріп тұрған жоқсың ғой, иә? Иә. Оқырмандар, біздің қуанышты жандардың бірі Нұрай. Иә, қатты қуанып тұрмын. Осындай күнде болғаныма қуанып тұрмын жалпы. Иә, сол бақыт тілеймін енді барлығына шын жүрегіммен. Қатты жақсы көремін бұл жандарды. Бүгін жақсы өтсін деген ниеттемін, тілектеспін. Тыныш отырасыз бүгін. Ой, иә. Сол өзім тойды өзім не істейін деп тұрмын, қыздырайын деп тұрмын бүгін енді. Билейін деп тұрсыз. Билеп, күліп, иә. Солай екен. Сіздің сырға салуыңыз қашан болады? Бірінші жігіт табу керек қой. Одан кейін көре жатармыз. Бұйырса, келесі сезон. Мәссаған. Демек, бүгіннен бастап жігіт іздейсіз. Шынайы жүрекпен, иә? иә? Иә, бүгіннен бастап уже болды. Енді болды. Жігіт іздеп бастау керек. Солай.